Құрметті радио тыңдаушылар, сіздерді Салтанат Ермекованың «Астана байтақ» атты авторлық хабарын тыңдауға шақырамыз. Армысыздар, құрметті радио тыңдаушылар. Хабарымыздың кезекті санын бастаймыз. Біз Ақмола өңірінің тарихи дамуының соғыстан кейінгі кезеңінен, дәл айтқанда тың игеру эпопеясы туралы әңгімелеген едік. Сонымен Хрущевтің басшылығымен 1962 жылға таман республикамыздың 5 солтүстік облыстары қосылып, оның орталығы Ақмола қаласы болды. Хрущевке қаланың атын «Белая могила» етіп аударғанда, ол бір сөзінде «С этой могилой надо кончать и город переименовать в Целиноград» деп айтыпты. Оның Қазақстанды соншалықты жақсы білгені, самолеттің басқышында тұрып, өзбек халқына сәлемін жолдағаны. Бұрынғы совет халқының алдында тұрған тың игеру жөніндегі орасан зор міндетті жүзеге асыру 1954 жылдың көктемінде жаңа жерді кең көлемде жыртудан басталды. Тың игеруге Қазақстанда 1697 колхоз, 283 МТС, 216 совхоз қатысты. Қазақстанның тыңын игеріп, халық игілігіне айналдыруда еңбек ерлері Довжик, Малғаждаров, Демеев, Дөненбаевы, Альпиизов, Анкуленков, Дитюк, Бреусов, Ярмоленко, Галущак, Нурғалиев, Курлов, Филипенко, Барков, Брусник, Пономарев, Жангалов, Иванов, Карюк, Довгаль, Климов, Нижников, Сидорова, Телюк, Шайкин, Тұрғынбаев, Золотарев, Горбенколар бар. Оның үстіне жұмысшы Семенов, тың игеруші Рагузов, Совет одағының батыры Нестеренконың есімдерінде республика халқы зор құрметпен атайды. Ұлы Отан соғысының ардагері Иванов пен Картаузов, жауынгерлік даңқ орденінің толық кавалері Яровой, 10 бала тәрбиелеп өсірген ардақты ана Жұмабековалар еңбек ері атағына ие болды. Қазақстанның еңбек ері отандасымыз Қамшат Дөненбаеваның өмірі мен еңбегіне арнап, Фариза Оңғарсынова өзінің «Қамшат» поэмасын шығарып жазған. Арбайма дүниенің сұр тұманы, жүрегім тыншымайды, бұлқынады. Шабыттың тізгінін мен босатайын, арындап, ағышы бір жырпырағы. Уақыттың тырнағы жез қатал демі, болмысым болатындай жат ермегі. Емдейін жан дертімді жусаны мен, далама қиындатып апар мені. Кеттіме баура өзге бұлақтағын, жанымнан жырарғымақ жырақтадың. Түбінде келер ау деп, сені күткен үміттің алтын туын құлатпадым. Сан ашшы тұңғиыққа батқанымда, шер жусан кермек оймен бақтадым ба, десем де оралмаған жылқы жырым, бір рет шын жүректен шаттануға. Жалғанда бір мекен бар маған керім, тосатын талық сұсам самал желін, ақпаны еске салып бабам кегін, аптабы аймалаған анам демін. Ол мынау қасиетті далам менің, күн көрік жамал делім, самал делім, сүртілсе глобустан жалғыз нүктем, тарылар шығар тауым барар жерім, тұғырым сұңқар лелім, тұлпар лелім. Тұлпармен құйғытып бір шырқар медім, қашаннан даласынды шексіздікке әйтеуір жан дүниемін кәр менің. Түндерде ұйықтап жатып шошынамын, тұрғандай қалдымда бір тосы бағын, сол мені шырылдатып шын батырып, жалғаннан жоғалардай сосын әнім. Сан күдік шырмағанда ойымдар күн, арманым алыс тартып қоюлар мұң, тарихтың түкпірінен естем сонда, сартылым бабам соққан сойылдардың. Жарқ етіп сон дөмірдің ай жанары, жанымды үміт сәуле аймалады. Көзімнің жауын алып, ел шетінде бабамның жарқ жұрқ еткен найзалары. Тату мен кермек дәмін түрлі заттың, туса деп ұрпағыма бір ғажап күн. Қызғыштай жерін қорып, шар құрмаған тарихта күні бар ма,
бұл қазақтың. Жат тілден, жат тұяқтан қорға делін, алардай мені көрсе зорға демін, бойымнан көткендей бір тұлпар шауып жүрегім алқынады сонда менің. Талықсып оянамын шаршап денем, қалғандай көк айдында қаусап кенем, нұсқайды өмір сонда дала жақты, ұялам көз өзімнен сол шақта мен. Ақ қанат ашарманның мол күшімен, көтеріп сан салмақты зор қышыбем, тірілтті дала қайта шаттығымды, қастерлі қарапайым болмысымен. Қазақстан тыңы көптеген талантты басшыларды, ауыл шаруашылық өндірісінің тамаша ұйымдастырушыларды, шаруашылық қызметкерлерін, ғалымдарды тәрбиелеп шығарды. Олардың қатарында Козлов, Зайчиков, Алдабергенов, Жақаев, Макарин, Никулин, Серов, Брага, Рогинец, Укубаева, Зайцева, Клещев, Айтмухамбетов, Бессарабов, Минасов, Сложнев, Мельник, Имашев, Боровскийлер бар. Республиканың жер қорын жан-жақты әрі мұқият зерттеуге ғалымдар үлкен үлес қосты. Игерілуге тиісті ұлан ғайыр далаға ең алдымен ғалымдар, гидротехниктер, жерге орналастырушылар, агрономдар аттанды. Қазақстан территориясының 3-тен 1-ге жуығы 100 миллион гектарға жер зерттелді. Тек Қазақ ғылым академиясы ғана 69 комплексті экспедициямен отряд құрып, тың далаға аттандырды. Қазақстан тыңын зерттеп бағалауға республика мамандарымен бірге бүкіл еліміздің маман ғалымдары қатысты. Олар республиканың 178 ауданын зерттеп, егіндікке жарамды 22 миллион гектар жер бар екендігі, ал кейінірек мұндай жерлердің ауданы 30 миллион гектарға жуық екендігі анықталды. Қазақстан ғалымдарын игерілген тыңда егіншіліктің ең жоғары мәдениетін қалыптастыруға, егіншіліктің шөлейт аймаққа жақсы бейімделген агротехникалық жүйесін жасауға жұмылдырды. Оған Шортандағы Васкнил академигі Бараев басқарған бүкіл одақтық астық шаруашылық ғылыми зерттеу институтының ғалымдары зор үлес қосты. Тың игерілге Мальцев, Оспанов, Берестовский, Госсы, Сүлейменовтер, тағы басқа ғалымдар, практиктер ерекше еңбек сіңірді. Осымен хабарымыз аяқталды. Хабарда келесі әдебиеттен мағлұматтар қабылданылған. КПСС 20-шы съезінің мәліметтері, Динмұхамед Қонаев менің уақытым туралы, Қазақстан тарихы, Қазақ СССР бойынша Госкомстаттың мағлұматтары 1989 жыл және Қазақ СССР энциклопедиясы. Хабарды дайындағандар: саунд-дизайнер Данияр Сапаров, хабарды жүргізген Салтанат Ермегова. Құрметті радио тыңдаушылар, сіздер Астана Байтақ хабарын тыңдадыңыздар. Келесі кездескенше.